Алматы облысы Алтын Орда базарының алдындағы көпірде енді Ахметжан Есімовтің інісінің компаниясы емес, Батыс Қытай, Батыс Еуропа жолын салуға қатысқан компания аяқтайды. Өйткен Сейітжан Смағұловтың Дәулет жол құрылыс компаниясы 4 жылда 6 миллиард теңге жұмсаса да көбештеңе бітірмеген. Президент көпір құрылысын сынға алған соң Қазавтожол басшысын орнынан алып, артынша Ахметжан Есімов те қызметінен кеткен еді. Алматыға арнайы келіп уәде беріп кеткен Қазавтожолдың жаңа басшысы Асқар Маратұлы Дәулет жол құрылыс компаниясымен келісім шарттың бұзылғанын мәлім етті. Аңызға айналған Алтын Ордадағы 10 жолақты жолды енді түбі түркиялық, бірақ ішінде қазақ азаматтарының да құрылтайшылығы бар Синемидастрой кәсіпорны жалғастырады. Кептестен әбден қажыған халық енді тағы 6 ай уақыт шыдаса жеткілікті деп отыр жаңа басшы. Шұғыл түрде конкурс өткіздік. Синемидастрой компаниясы құрылысты бұл қазанда аяқтайды деп жоспарлап отырмыз. Мамырда апорттың жанындағы тағы тәріздес жолды қолданысқа береміз. Бас аяғы 600 метрді құрау тиіс Алтын Ордадағы негізгі эстакаданың осы уақытқа дейін 80 метр ғана салынып біткен. Құрылысқа деп бөлінген 12 миллиард теңгенің тең жартысын Дәулет жол құрылыс жұмсап тастапты. Жаңа мердігер компания қалған 6 миллиард теңгеге 520 метр құрылысты тәмамдап тапсырамыз деп келісім шартқа отырып алған. Бұған Қазавтожолдың басшысы сенгенімен қарапайым халық күдікпен қарайды. Дәулет жол құрылыстың жалғыз құрылтайшысы Сейітжан Есімовтің 80 метр құрылысқа 6 миллиард теңгені қалай жұмсағаны әзірге түсініксіз. Ал президент алдымен жол құрылысын сынға алып, артынан Қазавтожолдың басшысы Ұлан Әліповпен бір күнде сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметтің төрағасы Алик Шпекбаевты да лауазымынан айырған еді. Сонымен қоса жалпы жол саласына қатысты облыс әкімдерінің 3 орынбасары қызметінен кеткен. Әйгерім Ердәулет, Сергей Шуйскин, Форум бюро, Алматы облысы. Тікелей эфирлер, оқиға орнынан сараптамалар мен журналистік зерттеулер, түрлі репортаждар. Мұның барлығы Информ бюроның YouTube-тағы парақшасында. Тек сіздер үшін қызықты ақпараттар мен ең маңызды оқиғалар. Информ бюроның YouTube-тағы парақшасына жазылыңыздар, пікір білдіріңіздер, лайк басыңыздар. Информ бюро, ақиқатын айтайық.